Саудагерлер дәл осы сезонды күтіп отыр қазір көбісі. Қазір қойын басын ұстап отыр, сатпай. Ертең құрбан айт 2 есе сатамын дейді. 3 есе сатамын дейді. Сат, жарайды. Сат. Сат та келе жатқан шығарсың. Бірақ бір нәрсе айтқым келеді, онымен береке таппайды ол адамдар. Өйткені ол адамдардың мұқтаждығын пайдаланып, адамдар байлыққа қол жеткізсе, ол баракат болмайды деген де ол жерде ғалымдар. Ол берекелі болмайды. Керісінше, Құдай сақтасын, біреу налынып кетуі мүмкін ана жерде. Тесіп шықсын да ақша сенен. Не нәрсе мынау? Кеше ғана 50 мың деп тұрғанда 80 мың теңге не, 30 мың қымбат болып кетті ме не? Одан кейін 30 мың теңгеге мен дастархан жайып, кішкене былай ас беремін ба деп ойлаймын халыққа. Не қымбат болып кетті деп налынып кетеді де біреу. Ме, алшы ақшаңды деп. А бірақ ол саудагерлер де ойлау керек та, оның өздері сатып алып ет қылып жейін деп жатқан жоқ қой. Мысалы, халық оны не істейді? Таратады, үлестіреді. Отбасыларға, мұқтаж жандарға әйтеуір үлестіріп, барынша қайырымдылық жасайды да адамдар. Ол адам да осы жерде саудагер де ойлау керек та. Адамдар сондай ақшасын Құдай үшін 50 мың теңгесін шығарып, Құдай жолында таратайын деп жатыр. А мен де неге осыған 10 мың теңге қоспасқа? Әдетте 50 мың теңге сатылып жатқан болса, 40 мың теңгеге скидка жасап бер. Бауырым, негізі әдетте 50 мыңға сатып жатқанбыз бұны. Бірақ Құрбан айттың құрметіне мен саған 40 мыңға беремін, бауырым. Или 40 мыңға сатқанда 30 мыңға беремін, бауырым. Әдетте негізі мынанша ет десе, енді сол енді құрбан шалынады ғой ертең. Ол етті біреу жейді. Бір мұқтаж барып, бала шағасымен бір риза болып, сорпасын ішіп жейді. Сол адамдар ары қарай тағы қандай ізгі амалдар жасайды, соның басында жаңа саудагер де үлескер болады да саудаға. Соучастник дейді ғой. Яғни адамдар күнәға үлескер болмау керек, сауапқа үлескер болу керек.